Заманауи технологиялар алматылықтардың уақыты мен қаржысын үнемдеуге көмектесет. Технологияларды өмірдің барлық саласына тегеурінді енгізу тақырыбы бүгін Алматыдағы басталған 5-ші халықаралық инновациялық форумда талқыланды. Жиынға көлік, құрылыс, экология мен бизнес саласының білікті мамандары қатысты. Болашақта Алматы білім алуға, балалардың демалысы мен инвестициялық жобаларды іске асыруға өте қолайды болу керек. Бұл мақсатта қала әкімдігі биыл 65 жобаны іске асырмақ, ал келесі жылға 70 жоба жоспарланған. Жалпы бұл инвестициялық жобалар қаладағы көлік кептелісін азайтуға, қоғамдық көлік жұмысын жақсартуға негізделген. Әлемдегі барлық ірі шаһарлардағы мәселелер Алматыға да тән. Бұл экология мен көлік кептелістері. Бұл мәселелерді шешу жолдарын осындай бірлескен басқосуда ұсынамыз. Шаһар әкімі Бауыржан Байбектің айтуынша, Алматы өзгелерге үлгі болатын қалаға айналу керек. Әлеуметтік желінің көмегімен қала тұрғындары арыз шағымдары мен ұсыныстарын айтуларына болады. Ал әкімдік мәселені екі күнде оңтайлы шешіп беруге уәде етеді. Соңғы айлардағы жұмыс осындай байланыстың нәтижелі болып жатқанын көрсетті. Осы жылы енгізілген стартап жобалар денсаулық сақтау мен коммуналдық жүйелердің жұмысын жақсартады. Система по электронной КСК. Ақылы көлік тұрақтары мен оңай жол жүру жүйесі сынды электронды төлемдерді өзге де салаларға қолдану керек. Емханаларда электронды кезек пен мектепте электронды күнделік енгізу жобасы қарастырылмақ. Оған қоса су тарифінде бұл жүйемен есептеуге болады. Бұл бастамалар қала тұрғындарының уақыты мен қаржысын үнемдейді деген ойдамыз. Ал жыл соңына дейін Алматыда заманауи аялдамалар пайда болады. Сонымен бірге балалар ойнайтын 250 аула салынып, 20 демалыс паркі тегін ғаламтор желісіне қосылады. Басқосу барысында бірқатар меморандумдар жасалды. Алматы әкімдігі ақштың Массачусетс институты және әлемге әйгілі Юбер компаниясымен бірлесіп жұмыс істеу келісіміне қол жеткізді. Алмас Садуақас, Татьяна Напольская, Валентин Лобанов, 24 KZ, Алматы.